Талдыгы өлмаңында салынып жатқан жаңа үйлерді түгел су басу мүмкін. 4 жылдан бері құрылыс тіпті қалдықтарға әптен тойған көл өз тағдыры үшін күресуге көшкендей. Бетіне құм төгіп, құрғатып тастағаннан кейін айналасында көл жоқ деп салынған тұрғын үйлер енді аралға айналып барады. Кейбірінің жертөлесімен лифт шахталарын су басып жатқан көрінеді. Экологтар қанша жерден көзін құртуға тырысқанмен су өз арнасын табады. Оның зардабын тоқтаусыз салынып жатқан үйлер көреді дейді. Енді бұл ауданда тұрамыз ба, тұрмаймыз ба, әлде кетеміз бе бұл жерден деген адамдар да бар. Бұл терезеден көлге керемет көрініс ашылады. Үйіңіздің маңында экопарк болады дегенге алданып қалған жұрттың жанайқайы. Көбі пәтер аларда судың жағасында серуендеп, табиғат аясында демалуды армандаған. Ал қазір көріп отырғандары мынау. Көлдің орнына батпақ, тазауаның орнына нәжістің иісі. Тұрғындар жаз бойы терезе аша алмадық деп налиды. Оған себеп көлге ағынды сулардың төгілуі. Почему она сливается в озеро? Где вообще канализация? Куда, вот для чего строят тогда все эти стройки, если у нас еще не построены обычные сети, да? Да, то есть нужно же сперва их проложить, а уже потом заселять дома. Вот сейчас недалеко, вот здесь за домами у нас строится два ЖК. Один из них почти готов, дом. Завтра тоже заселят, канализации нету, вот там здесь улица Тойлиби, только строится, и коммуникации только будут прокладываться на следующий год, а дом готов практически. Бірақ үйлердің қаптап салынуы мәселе үстіне мәселе қосып жатқан көрінеді. Көк жайлауда тұрамыз, биномға беріміз келует, қарындасымызда орын жоқ дейді. Неше бір 100 метр жердегі мектепте уже орын жоқ. Неқті мектеп жоқ, үй айналдырып келіп сала береді. Бірақ тоқтаусыз салынып жатқан үйлердің ертең су астында қалмасына кепіл жоқ дейді экологтар. Қазірдің өзінде табиғат пен құрылыс компаниялары бәсекеге түскендей, бірі қабат-қабат үй салып жатса, екіншісі олардың астынан су айдап жатыр. В этом году весной, как только все лед растаял, лед сошел, снег растаял, дожди весенние помогли, да? Они оказались на полуострове, окруженные водой. Откуда эта вода появилась? Активисты ведрами натаскали? Кто-то краник открыл? Нет. Это все выклинивание происходит грунтовых вод. А почему это происходит? Это то, о чем говорили гидрогеологи, о чем говорили гидрологи, да, что это естественная котловина, естественных озер природных. И то, что озера здесь 13 тысяч лет существовали, говорит о том, что вода здесь привыкла, ну, если таким простым языком говорить, привыкла выходить именно в этом районе. Су ешқайда жоғалмайды, ол жолын тауып бір жерден шығады. Қазірдің өзінде лифт шахтасын, үйлер мен мектептің жертөлесін су басып жатқан жағдайлар кездеседі. Осыған қарап болашақты болжай беріңіз дейді мамандар. Ал әкімдіктегілер осы мәселелерді нұсқап жолдаған сауалымызға толымды жауап бере алмады. Баяғыша көлге нәжіс төгіліп жатқан жоққа шығарып отыр. Ал экопарк салуға бөлінген 5,3 миллиард теңгенің қайда кеткені сол күйі жұмбақ болып қала беретін сияқты. Төлеби көшесінің құрылысы жобасы аясында Роза Бағланова көшесінен Ұлы Дала даңғылына дейінгі учаскеде тұрғын үйлер мен әлеуметтік нысандарға су, жылу, тұрмыстық кәріз желілерін орнату бойынша құрылыс монтаж жұмыстары жүргізілуде. Сондай-ақ қала тұрғындарының бос уақытын табиғат аясында өткізуіне қолайлы жағдай жасау мақсатында Кіші Талдыкөл көлдерінің нөмірі 5-ші және 7-ші учаскелерінде жалпы алаңмен рекреациялық аймақтар жасау жоспарда бар. Жобалық сметалық құжаттамалар мен эскиздік жобалар әзірленуде. Жалғыз аққу көл бетінде жүзіп келеді. Бұрын мұнда құстардың түр-түрі мекен етсе, қазір қалғаны осы. Ол осында соңына дейін қалып күресуді жөн көрген секілді. Себебі Талдыкөл оның үйі. Осы көрініске қарап, адамдарға үй салу үшін өзге тіршілік иесін панасынан айыру дұрыс па деген сұрақ туындайды. Сымбат Серікқызы, Асқар Айткен, Атамекен Бизнес.